Чилиде балықшылар шеруі тәртіпсіздікке ұласты. Кинтайра қаласының тұрғындары биліктен елдегі жағалауға түгілген мұнайдың салдарын жоюын талап етуде. Себебі бұл жағдай балықшылардың нан табуына кедергі жасап отыр. Судың ластануына байланысты бұндағы балықтардың дені қырылып, тағы басқасы жағалаудан алыстап кеткен. Ашуға ерік берген ереушілер шаһардағы басты көшелерді қоршап, өрт қойып, оқиға орнына жеткен тәртіп сақшыларына тас жаудырды. Полицейлер көз жасаурататын газ бен резеңке оқ қолдануға мәжбүр болды. Айта кетейік, қыркүйек айында Чили жағалауында танктердің бұзылуына қатысты 10 тонна мұнай төгілген болатын. Біз бір айдан бері балық аулаудан қалдық. Билікпен жасалған барлық келісімдерге сай жұмыс істеп келдік. Алайда қазір жағдай өзгерді. Теңізде оттегі жетіспейді. Сол себепті балықтар жағалаудан алыстап кеткен. Ал ол жаққа баруға бізде мүмкіндік жоқ.